Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінде «Антипаракрафт 2021» алғашқа студенттік жемқорлыққа қарсы квест өткізіліп, челлендж жарияланған болатын. Осыған орай, біздің университетімізде «Антипаракрафт 2021» студенттік жемқорлыққа қарсы квест ойыны өтеді. Квест ойынында жер және қоршаған ортаны зерттеу мектебінің әділдік лигасы, машина жасау мектебінің таза қол, бизнес және кәсіпкерлік мектебінің әділет альянсы және Дәулет Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан техникалық университетінің жоғарғы IT колледжінің 5000 командалары бақ сынасады. Креатив команда. Ақылды және ақылды. Гарри Поттер. Ең үздік цитата. Квест жаңалығы. Интерактивті плакат. Парасатты капитан номинациялар бойынша марапатталады. Әділ қазылар алқасына тоқтала өтсек. Шығыс Қазақстан техникалық университетінің бірінші проректоры Сәуле Жәдігерқызы Рахметолина. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаменті басшысының бірінші орынбасары Жігер Еркінбекұлы Байділдин. Шығыс адалдық алаңы жобалық кеңесінің жетекшісі Шығыс Қазақстан облыстық мәслихаты депутаты Маржан Бахат. Облыстық Дидар газетінің тілшісі Мейрамтай Иманғали. Әлеуметтік тәрбие жұмысы және азаматтық басқару басқармасының басшысы Ақмарал Тұрсынбекқызы Қазыкешева. Қазақстан президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Шығыс Қазақстан облысы бойынша филиалының аға оқытушысы Гүлфия Октябревна Берекполова. Біздің таңдауымыз жемқорлықсыз болашақ. Арыстандай айбатта, жолбарыстай қайратта, қырандай күшті қанатта, мен жастарға сенемін. Байқаудан тыс қалма. Бұл жоба сізге арналады. Қоғамдағы жемқорлыққа жайлы ой мазаласа, жемқорлыққа түбегейлі қарсы болсаңыз, Антипаракрафт 2021 жобасына атсалысыңыздар.